Канат Сагынович, сізге бір сұрауда му, ең азыр Қырғызстанда баяқыл штраф, тымбат штраф қайсыл? Данияр Бексултанович, бұл бүгін күгін ең қымбат штраф, бұл масавалында автоуна башқарып, жол ғырсығы болып, ошол башқа жарандың денесіне залақат келтіріп, ошол жарақат алса, анда 20 мүн штраф. Негізі бұл мәселе бойынша да біз комитеттен көтергенбіз қашқарасты қанышын. Тегеректегі еле баяғы қошына белгілерді алып қойылшы. Қазақстанда 3 мың доллардан өйді екен да. Российский Федерацияда 100 мың рубльден бастап 3 жылға шейін баяғы қамаққа кетеді да. Мына әзірле Таджикистандағы ел көтерді да Қытайда айтпайлы қойылық қой екен. Тұрау, мына Европа, Американы тоқтатып. Жанан кейін емі ұшыны көтеріш керек қой. Бізде мына мызамды алып келсеңіз бізді қолдайсыз да ошол маса абалында болсочу. Біз мисалы үчүн эми баягы бир чоң штраф болсо дагы баягы мас болуп да рульга отурарда бир ойлонот деген сөз да. Бир 100 миң сомдон баштасак дегендечи. Мен деле ойлоп болушу керек ушул кесиптештерим деле колдоп берет депчи бул мыйзамдычы. Негизи ошол менен баягы скоростной режимге дагы чоң көтөрүлүк штрафтычы. Ушуну бир ойлонуп турбайбы Кубатбек Аличевич? Туура тез арада алып келсек бир адамдын жашоосун сактап калса да бул чоң ийгилик деп эсептесек болот да.